Цифрландырудың мүмкіндігін бүлдіршіндер де білуі керек. Қай жерде және қандай IT қызметті қолдануға болатындығы туралы Smart Astana боямаларында көрсетілген. Әзірлеушілер оның көмегімен IT саласының танымалдылығын ата-аналар арасында да арттыруға үміттеніп отыр. Елордада ересектердің IT сауаттылығын балалардың көмегімен арттыруды көздеп отыр. Ол үшін ерекше бояғыш кітапшалар әзірленді. Аталмыш кітап Smart Astana қосымшасын қалай қолдану керектігін үйретеді және ол жерде бар ондаған қызмет түрімен таныстырады. Бүгінде әрбір жасөспірімнің қалтасында өзінің цифрлық көмекшісі бар. Осы жобаның ең басты мақсаты ол бала арқылы үйдегі баладан басқа үйдегі барлық кісілерді ата-анасын да әже атасын да барлық адамды цифрландыруға үйрету. Осы бояуды алып балалар өздері соны үйренеді де үйге алып келіп өздерінің ата-аналарына үйдегі барлық ата-әжелеріне де соны үйретеді деп біз үміттенеміз. Осы ниетпен біз сол жобаны асырдық. Осы барлық қаланың мектептерінде және де балабақшаларына цифрды түрде осындай бояу қағаздарын тараттық. Бояу қағаздар, олардың ішінде ең бастысы, ол қалай қалада беріліп жатқан барлық цифрлы қызметті істеуге болады, оны қалай іске асыруға болатыны туралы айтылған. Бояғыш кітапшадағы әр парақ цифрлық Нұрсұлтан қаласы бойынша нұсқаулық. Мұнда арбатта құлақ қапта тұрған жасөспірімнің бейнесі бар, және оның жанында Smart Astana қосымшасындағы аудио нұсқаулықтың кезекті баптаулары. Одан кейін лифт картасын толтыру және мобильді көмекшінің көмегімен коммуналдық қызметтерді төлеу туралы нұсқаулар. Басқа парақта балалар автобустың келу уақытын және ұялы телефон арқылы жол ақысын қалай төлеуге болатынын біле алады. Қаланың көрікті жерлерін, көшелері мен аялдамаларын ашық түстермен жаңарта отырып, балалар қайда және қандай цифрлық технологиялар жұмыс істейтінінен хабардар болады. Біз бұл қосымшаны қалай қолдану керектігін бүлдіршіндерге ойын түрінде көрсетеміз. Ол балалар үшін де, әсіресе ата-аналар үшін де ыңғайлы. Яғни бұдан бұлай ондаған қосымшаның орнын тек бір қосымша алмастырады. Балалармен бірге бояғыш кітапшасына назар аудару үлкендерге де пайдалы. Ондағы суреттерде баланы қалай балабақшаға кезекке қоюға болатындығы, немесе техникалық тексерудің аяқталған күні, айыппұлдар мен қарыздардың бар жоғын білу туралы баяндалады. Сондай-ақ заң бұзушылықты көрсеңіз, шағымданады аласыз. Бұдан басқа Smart Astana-да жаңа қызметтер пайда болды. Қазіргі таңда осы Smart Astana қосымшасы арқылы ғана 70-ден аса мемлекеттік қызмет цифрлы түрде беріледі Нұрсұлтан қаласында. Одан басқа да цифрландырған қызметтер бар. Ол МГОФ-та, ЕГОФ-та. Соның барлығын қолдану үшін ең алдымен адамдар оны танып білу керек, қалай қолданам дегендей. Бояғыш кітапшалар елордадағы балабақшалар мен мектептерде таратыла бастады. Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің Telegram каналында кез келген адам PDF үлгісін жүктеп басып шығара алады. Кәсіпкері Дана Абельдина да осылай жасады. Енді тіс дәрігеріне келіп кезек күткен балалар мен ата-аналар Smart Astana қосымшасын қолдануды үйренеді. В этих картинках они узнают о Бұл суреттер арқылы балалар біздің қалада қандай мәселелер бар екендігінен хабардар болады. Мысалы, ашық люктер проблемасын және балабақшаға онлайн қалай кезекке тұруға болатындығы туралы білет. Біздің қала үшін маңызды жоба. Сондықтан мен біздің қоғамдағы осындай қажетті жобаға қатысқаныма өте қуаныштымын. Smart Astana мобильді қолданбасында 70-ден астам сервис пен қызмет қамтылған. Оның көмегімен дәрігердің қабылдауына жазылуға, оны үйге шақыртуға, өзіңнің салықтық мәртебеңді білуге, еңбекке жарамсыздық парағының шынайылығын тексеруге болады. Нұрсұлтан қаласының әкімдігі аталмыш идеяны өңірлерде қолдайды деп сенеді. Өйткені цифрлық әлем бір орында тұрмайды. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.